халықаралық терроризм мен діни экстремизм мен Шанхай ынтымақтастық ұйымында бірлесе күресуге дайын. Астанада ұйымға мүше елдердің қорғаныс министрлері кеңес өткізіп, лаңкестікке қарсы тұру мәселесін талқылады. Әсіресе шекаралас аймақтардағы жағдайды жіті бақылауда ұстауға уағдаласты. Сондай қылмыскерлер туралы өзара жедел ақпарат алмасу және қауіпті адамдарды ұстау жөнінде келісімге келді. Қорғаныс министрлері сонымен қатар бейбіт миссия 2016 бірлескен терроризмге қарсы командалық штабтық оқу жаттығуына дайындық барысын талқылады. Представляется весьма актуальная инициатива президента Казахстана. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 70-ші сессиясында ұйым аясында антитеррорлық коалиция құру туралы көтерген бастамасы қазір өте маңызды болып отыр. Осы орайда әлемдік қауымдастықты бұл бағытта тиімді жұмыс істеу үшін бірлікке шақырамыз.